Мерейлі меркі төрінде мектепке кел жас маман атты білім қызметкерлеріне арналған бос жұмыс орындарының жәрменкесі өтті. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен елімізде мұғалімдердің мәртебесі көтеріліп, айлық жалақылары кезең-кезеңмен көбейтілу үстінде. Әрине, бұл орайда педагогтерге қойылатын талаптар да жоғарылап, мұғалімдерді жұмысқа қабылдау қағидалары да айтарлықтай өзгерген. Енді педагогтерді жұмысқа қабылдау жаңа форматта, яғни конкурс және нақты критерийлер бойынша жүзеге асырылады. Жәрменкеде барлығы педагогтерге 103 техникалық қызметкерлерге 12 бос жұмыс орны ұсынылды. Олардың ішіне мектеп мұғалімдері, балабақша қызметкерлері, қосымша білім беру мекемелеріне педагогтар, сонымен қатар бір директор және 4 мектеп директорының орынбасарына бос лауазымдар бар. Ұсынылған бос жұмыс орындарына қарасақ, орыс тілі және әдебиеті, ағылшын тілі мен математика пәнінің мұғалімдеріне ең көп қажеттілік туындап отыр. Білім беру ұйымдарының барлығына, яғни мектепке дейінгі тәрбиелеу мен оқыту білім беру ұйымдарына, жалпы білім беретін мектептерге, қосымша білім беру мекемелеріне қажетті педагогтардың бос вакансияларын, яғни барлығы 103 вакансияны жариялап отырмыз. Жұмыс іздеп келген педагогтердің де қарасы қалың. Жәрменке барысында барлығы 122 маман тіркелді. Сондықтан осындай жәрменкелердің ұйымдастырылуы жас мамандар мен жұмыс іздеген мұғалімдердің оңай жұмыс табуына үлкен қолдау екені айдан анық. Мен Жамбыл облысы Меркі ауданы Меркі ауылының тұрғынымын. Мен Алматы қаласындағы Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетін қызыл дипломмен сәтті аяқтаған болатынмын. Қазіргі таңда мен өзімнің туған жеріме Меркі ауылына келіп, бос білім қызметкерлеріне арналған бос орында жәрменкесіне келіп, тарих мамандығы бойынша өзімнің бағымды, яғни сынауға келдім. Жәрменкеде ашықтықты қамтамасыз ету мақсатында Аманат партиясының мүшелерінен адалдық алаңы жобалық офисінің қызметкерлерін және депутаттардан құралған арнайы топ бақылау жасады. Бүгін өткізіліп отырған бос орындар жәрменкесі өз деңгейінде ашық жария түрде өткізіліп отыр. Барлық заңдылықтарға сәйкес біз Меркі адалдық алаңы жобалық кеңсесі бос жәрменкеге бүгін келіп бақылаушы ретінде қатысып отырмыз. Айта кеткен жөн, аталған өзгерістер мұғалімдерді жұмысқа орналастыру кезінде ашықтықты қамтамасыз етуге, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін жоюға және жұмысқа қабылдау кезінде меритократия қағидаларын қамтамасыз етуге бағытталған. Дәурен Доғдырбай, Азат Байтемір, Жамбыл Ньюс.